Al Bangkok'ta mıңдаған адам Таиланд королімен қоштасу үшін үлкен сарайға ағылып жатыр. 89 жастағы қайтыс болған монархтың денесі кремацияланылуға бірнеше ай бойы осы үлкен сарайда сақталатын болады. Монархтың өліміне бүкіл ел аза тұтуда. Сарайға келген елдің көп болғаны сонша халықты топтастырып қана кіргізуде. Ауылдарда тұратын таиландтықтарға монархтың рухына тағзым ету үшін тіпті тегін қоғамдық көлік ұйымдастырылған. Елді 70 жыл басқарған Адули Адет 89 жасқа қараған шағында дүниеден озған болатын. Бангкок билігі ресми түрде аза тұту бір жылға жалғасатынын мәлімдеді. Ал корольдің жалғыз мұрагері ұлықтау рәсімін кейінге қалдырып, әкесін халықпен бірге жоқтауға уақыт беруді өтінді. Таиланд королінің қазасына байланысты елбасы Нұрсұлтан Назарбаев та көңіл айту жеделхатын жіберген болатын.